Ойын аяған Диас «Бір ел, бір кітап» республикалық акциясына қосыла отырып, оқуға ұсынылып отырған Төлен Әбдіктің «Өліара» романынан үзінді оқып бермекпін. Қалада өткен 2 жыл өз өміріне осыншалық өзгеріс әкелер деп ойламаған Бәйтен. Тіпті оқуға түсуінің өзі күтпеген бір іс болды. Оқу түгілі басымен қайғы болып жүрген адам еді. Би тұқымы деген ат жамылып, ауылдағы белсенділер немере ағасы Асқар екеуінің ізіне шырақ алып түсті. Асқар болса, ескіше оқуы мол, сөз ұстаған, ел сыйлаған, өмірдің ащы тұщысынан хабары бар көреген кісі ғой. Бәйтеннің қасы болғанына қарамастан қалтасына қаражатын салып, қаладағы біреуге хат жазып беріп, бір түннің ішінде зорлағандай қылып оқуға қашырып жіберген. Ағасының хат жазған адамы қайдан танып жүргенін бір Құдайдың өзі білсін, банктың бастығы болып шықты. Екі сөзге келместен Бәйтенді мұғалімдер даярлайтын техникумға өзі жетелеп апарып, документтерін тапсыртқызды. Содан кейін ал енді жатпай тұрмай пәтер тауып ал деп ақыл берді.